Егер сізге өмір туралы терең ойлар, адам мінезі, қарым-қатынас, даналық сөздер және мотивациялық әңгімелер ұнаса, «Терең сырлар» YouTube арнасына жазылыңыз. Алдағы күндерім барған сайын жақсы болсын. Өмірдің белгілі бір кезеңіне жеткенде, шын мәнінде біз қалайтын нәрселер де біртіндеп қарапайым бола түседі. Күн сайын байлыққа кенелуді талап етпейміз. Тек деніміз сау, отбасымыз аман болса екен дейміз. Барлық ісіміздің ойдағыдай болғанын күтпейміз. Тек қиындық кездескенде, оны жақсы көңіл күймен, дұрыс оймен қарсы ала алсақ екен дейміз. Көңіл күйің әрдайым жақсы болсын. Өмірдегі жетістік пен сәтсіздікті сабырмен қабылдап, өткенге өкініп, болашақта әлі болмаған нәрсеге алаңдамай өмір сүр. Жүрегің тыныш, көңілің көтеріңкі болсын. Уайым мен ашуды азайт. Өзіңе лайық емес адамдар мен қажетсіз нәрселерді жолықтырсаң, оларды жіберуді үйрен. Ал шын мәнінде маңызды адамдарды кездестірсең, оларды бағалап, қадірлей біл. Денің сау болсын, тамағыңнан ас кетпесін, ұйқың тыныш болсын, жүріп тұруға күшің жетсін. Өзің жақсы көретін істеріңмен айналысуға әрдайым қуатың болсын. Өйткені қанша дүниең болса да, өмірдің рахатын денің сау күйде сезінуден артық ештеңе жоқ. Саған әрдайым сәттілік серік болсын. Жасаған еңбегіңнің нәтижесін біртіндеп көре бер. Шын ниетпен жүріп өткен жолымның ешқайсысы босқа кетпесін. Кезінде тартқан қиындықтарымның бәрі болашақтағы бақ берекеңе айналсын. Жұмысың алға бассын, өмірің жайлы болсын, жаныңда махаббат, жүрегіңде жарық болсын. Көргің келген адамдарың әрдайым қасыңнан табылсын, жасағың келген істерің жүзеге ассын, армандаған өміріңе біртіндеп жақындай бер. Кейде өмірде қиындық кездессе де, одан аман есен өтуіңді тілеймін. Өмірде жаңбыр мен дауыл болған күннің өзінде саған қол шатыр болар жандар қасыңнан табылсын. Ал алдыңда әрдайым жаңа үміт пен жақсы күндер күтіп тұрсын. Көңіл күйің жақсы болсын, жүрегің тыныш болсын, денің сау болсын, жолың әрдайым ашық болсын. Алдағы күндеріңде денің сау, көңілің шат болсын, отбасың берекелі, жұмысың жемісті болсын, жүрегіңдегі әрбір тілек қабыл болсын, әр арманың орындалсын, жолыңнан жақсы адамдар мен қолдаушы жандар кездессін, өмірің береке мен бақытқа толы болсын. Өмір үшін талпынып, еңбек етіп жүрген әрбір жанға тағдыр мейірімін төксін. Бүгіннен бастап жақсы жаңалықтар көбейсін, бақ береке мен сәттілік әрдайым жаныңнан табылсын. Күніміз кешегіден жақсы, жылымыз өткен жылдан берекелі болсын.